Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз өрнектерді тепе-тең түрлендіру. Өрнектерді тепе-тең түрлендіру үшін біз мына жердегі қысқаша көбейту формулаларын қолданамыз. Біз алдыңғы сабақтарда осы 7 формуланы өттік. Енді бұл формуланы барлығымыз еске сақтап, жаттап алуымыз керек. Мына жерде бір байқап отыратын болсаңдар, балалар, мына жерде бірінші формула қосындының квадраты. Екінші формула айырымның квадраты, үшінші формула квадраттардың айырмасы, төртінші формула қосындының кубы, бесінші формула айырымның кубы, алтыншы формула кубтардың қосындысы, жетінші формула кубтардың айырымы. Енді мына жерде қарайтын болсақ, мына жерде бірінші формула қосындының квадраты, екінші формула айырымның квадраты, төртінші формула қосындының кубы, 5-ші формула айырымның кубы. Енді осыны жаттаған кезде қалай болады? Қосындының квадраты, 1-ші өрнектің квадратына қосамыз. Мына 2 өрнекті көбейтіп, 2 еселеп қосамыз да, оған 2-ші өрнектің квадратын қосамыз. Жерде 2 еселенген көбейтінді бар. Айырымның квадраты тек мына жерде 2 еселенген көбейтіннің алдындағы таңба минус. 1-ші формуладан айырмасы мына жерде минус таңба тұр. Енді қосындының кубы болған кезде, бірінші өрнектің кубы, мына жерде екі өрнек тұр, а және б деген куб. А-ның дәрежесі кемиді де, бұның дәрежесі өсе береді. Ең бірінші болғанда бірінші өрнектің кубы ғана болады. Бұл жерде екінші өрнектің нөл дәрежесі тұр деп ойлауға болады. Бірінші өрнектің кубы қосылған үш еселенген. Енді бірінші өрнектің мына жерде дәрежесі үш болса, енді екі болады. А квадрат. Енді бұның дәрежесі 1. Мына жерде 0 болған, мына жерде 1 дәреже. Қосылған 3 еселенген а-ның дәрежесі 1-ге кемиді. А-ның 1 дәрежесі, бұның дәрежесі 1-ге өседі, бұл квадрат. Қосылған енді бұның 3-ші дәрежесі 1-ге артады. А-ның 1 дәрежесі кемген кезде а-ның 0 дәрежесі ол 1-ге тең болады, жазылмайды. Осылай жаттауға болады қосындының кубының формуласы. Енді айырымның кубының формуласында да солай. Бірінші өрнектің кубы азайтылған үш еселенген дәрежесі 1-ге кемиді а квадрат. Екінші өрнектің бірінші дәрежесі. А-ның дәрежесі кемиді, бұның дәрежесі өседі деп жаттауға болады. Қосу үш еселенген а-ның дәрежесі 1-ге кемгенде бірінші дәреже. Бұның дәрежесі 1-ге қосылғанда екінші дәреже. Азайту екінші өрнектің кубы. Енді осындай төрт формула тұр. Арғы жағында квадраттардың айырмасы деген бар. Кубтардың қосындысы, кубтардың айырмасы деген екі формула тұр. Енді квадраттардың айырмасы екі өрнектің айырымы мен қосындысының көбейтіндісіне тең. Кей жағдайда балалар формуланы мысалы 3x азайту 2-нің квадраты деген кезде кейде балалар көп. Көбінде 2 еселенген көбейтіндіні ұмытып кетеді. 9x квадрат қосу мысалы 4 десілетін отырған. Бұл жерде 2 еселенген көбейтінді бар деген ұмытпау керек толық квадратты. Мына 2 өрнекті көбейтесіңдер 6x. 2 еселейміз минус 12x. Осы 4 деп. Енді квадраттардың айырмасы болған 2 өрнектің айырымы мен қосындысының көбейтіндісі. Қосындысын бірінші жазуға да болады, қосындысы мен айырымының көбейтіндісі деп жазуға да болады. Ешқандай көбейткіштердің орнына ауысқанда көбейтінді өзгермейді. Келесі кубтардың қосындысы болғанда, мына жерде екі өрнектің қосындысы болады. Кубтардың айырымы болғанда екі өрнектің айырымы болады бірінші жақшада. Сосын көбейтіледі. Кубтардың екі өрнектің қосындысы болған кезде айырымның толымсыз квадратына көбейтіледі. Айырымның толымсыз квадраты дегеніміз а квадрат минус а в. Мына жерде 2 а в емес, а в қосылған квадрат болады. Егер 2 а в болатын болса, квадрат азайтып 2 а в болса, ол толық квадрат болып келеді екі өрнектің. Мына жерде екі өрнектің толымсыз квадратына, айырымының толымсыз квадратына көбейтіледі. Ал кубтардың айырымы болған кезде екі өрнектің айырымын енді олардың қосындысының толымсыз квадратына көбейтеміз. Қосындының толымсыз квадратына. Толымсыз квадрат дегеніміз 2 еселенген көбейтінді жоқ. 2 жоқ, 2 өрнектің көбейтіндісі ғана бар, 2 жоқ. Енді осылай еске сақтау керек балалар. Енді есептер шығарайық. Бірінші 2 өрнектің көбейтіндісін көпінші түрінде жазайық. Бұл біздің жаңа мына жерде тұрған формула бойынша 3-ші формула.
2 örнектің қосындысы мен айырымының көбейтіндісіне кетең 1-ші örнектің квадраты азайту 2-ші örнектің квадраты болады. Сонда мына 4 азайту x квадрат. Мына жерде де солай 1-ші örнектің квадраты азайту 2-ші örнектің квадраты. 2m-ді 2m-ге көбейткенде 4m квадрат азайту n квадрат. Мында 2 örнектің қосындысының квадраты бұл бірінші формула 2 örнектің қосындысының квадраты болғанда 1-ші örнектің квадраты болады. Қосу. Мына 2 örнекті көбейтеміз 2e мен 2 есе десек 4mn. Қосу 2-ші örнектің квадраты. 2n-нің квадраты. Сонда бұл болады m квадрат қосылған 4mn қосылған 4n квадрат. Келесі 2 örнектің айырымының квадраты. Бұл жерде 1-ші örнектің квадраты. 3'ün kvadratı 9. Bunun 5 derecesinin kvadratı derece kubitledi. Bunun 10'uncu derecesi buladı. Azaytu. Şimdi buna 2 örnekti kubitemiz. 6 bunun 5 derecesi m. 2 silsek 12 bunun 5 derecesi m buladı. Kosu 2 örnekti kvadratı 2 m'de 2 m'ge kubitkende 4 m kvadratı. Geles 2 örnekti kosundusunun kvadratı. 3a kubtun kvadratı degenimiz 3'tün kvadratı 9 a kubtun kvadratı a'nın 6 derecesi. Kosu. Şimdi buna 2 örnekti kubitemiz. 3a kubtu 4k'nın 7 derecesini kubitkende 12 a kub k'nın 7 derecesi. Onu şimdi 2 eseletin bolsak 24 a kub k'nın 7 derecesi. Kosu. Buna 2 örnekti kvadratı. 4k'nın 7 derecesinin kvadratı 4'ün kvadratı 16. K'nın 7 derecesinin kvadratı K'nın 14 derecesi. Енді мына жерде қарайтын болсақ, мына бір жаңа ғана жерде тұрған квадраттың айырымына келеді. Бізде қай өрнектің алдында минус тұр, сол өрнек екінші жазылады. Сонда мынау 6t'ның квадраты азайту 2m'нің квадраты. 36 t kvadrat azaytu 4m kvadrat. Келесі есеп 2 örnektің айырымының квадраты. 1-ші örnektің кубы мынау. Біз жаңа айтқанбыз 1-ші örnektің кубы болады. 2-нің кубы дегеніміз 8. M-нің кубы азайту. Енді 3 көбейтілген 1-ші örnektің квадрат дәрежесі 1-ге кемиді дегеніміз 2m'nin kvadratı. 2-ші örnekke köbeytiledi. 2-ші örnek n kvadrat. Kosu 3 köbeytilgen 1-ші örnektin 1 derecesi köbeytilgen n'nin 3-ші derecesi. N'nin n kvadratın kvadratı. N'nin 2-ші derecesi. Derecesi 2. Ne yerde 1-ші derece tұрған n kvadratın. Азайту 2-ші örnektің кубы тең. Сонда 8m куб азайту 2m квадраттың квадраты 4m-нің квадраты болады. 3-ке көбейтсек 12m-нің квадраты n-нің квадраты қосу. Мына жерде 3-ті 2-ге көбейтсек 6m n-нің квадратының квадраты n-нің 4-ші дәрежесі болады. Азайту n-нің квадратының 3-ші дәрежесі, дәрежелер көрсеткіштер көбейтіледі, n-нің 6-ші дәрежесі. Біз дәрежені көпмүше түрінде жаздық. Енді мына жердегі көбейтіндіні көпмүше түрінде жазуымыз керек. Бұл бізде 2 өрнектің қосындысы тұр мына жерде. Мына жерде толымсыз квадрат тұр ма жоқ па дегенді қарауымыз керек. Айырымның толымсыз квадраты тұрса, онда бізде бұл на формулаға келетін. 49 квадрат дегеніміз 49 квадрат емес, x квадрат болу керек. Бұл жерде 49 x квадрат мен теріс жазып кетіппін ғой. 49 x квадрат дегеніміз 7x-тің квадраты, 1-ші өрнектің квадраты тұр. 4 дегеніміз 2-нің квадраты. Жерді азайту 7 и 7 деп жазып кеткеніміз x 7 2 көбейту 2.
жерде толымсыз квадрат міне. Жай ғана көбейтіндісі мына екі өрнектің көбейтіндісі тұрған жерде. Олай болса бұл жаңағы ана жерде тұрған кубтардың қосындысының формуласына келеді. 7x-тің кубы қосылған 2-нің кубы. 7-ні өзіне өзін 3 рет көбейтсе 7 жердегі 7 49. 49-ды 7-ге көбейтсе 7 жердегі 9-ның 63. 4 жерде 7 28-ге 6-ны қосса 34 343. X-тің кубы қосылған 2-нің кубы 8 болады. Енді келесі өрнекті көбейткішке жүктейік. Бұл екі өрнектің айырымының квадратына келетін сияқты. Қарайғанда 25m квадрат дейміз. 5m-нің квадраты. Азайту. Келесі екіншісі n-нің 6 дәрежесі дейміз. N-нің 3 дәрежесінің квадраты. Мына жерде мына екеуінің көбейтіндісі болу керек. 5m көбейту n куб. Бұл 2 еселенген болу керек. 10m n куб шығып тұр. Олай болса бұл екі өрнектің айырымының квадраты. Келесі көпмүшені көбейткішке жіктейік. Бұл жерде бұл не кубтардың айырымы немесе квадраттың айырымы болды. Бұл оны ажырату үшін біздің жерде тұрған санды қарауымыз керек. Бұл 81 мен 49 санның квадраты. Олай болса бұл квадраттың айырымына келеді екен. 81 дегеніміз 9-дың квадраты. X-тің 14 дәрежесі дегеніміз X-тің 7 дәрежесі. Осының квадраты азайту. 49 дегеніміз 7-нің квадраты. Y-тің 8 дәрежесі дегеніміз Y-тің 4 дәрежесінің квадраты. Енді жаңағы квадраттардың айырымының формуласын жазамыз. Екі өрнектің айырымы болады. Бірінші өрнектен азайтамыз екінші өрнекті. Көбейту бірінші өрнекке қосамыз. Екінші өрнекті. Енді келесісіне қарайық. Келесісі болғанда бұл енді кубтардың айырымына келеді екен. Себебі 8 дегеніміз 2-нің кубы. Соның квадратын. Олай болса M-нің 12 дәрежесі дегеніміз M-нің 4 дәрежесінің кубы болады. Азайту 8 дегеніміз 2-нің кубы. N-нің мынау 7 дәрежесінің 3-ші дәрежесі болады. Енді көбейткішке жіктейтін болсақ, екі өрнектің айырымы болады. 2 N-нің 7 дәрежесі. Көбейту бірінші өрнектің квадраты. Қосылғының толымсыз, қосындың толымсыз квадраты болу керек. Толымсыз квадрат деген мына екеуінің көбейтіндісі болады. Екі өрнектің 2 m-нің 4 дәрежесі, n-нің 7 дәрежесі. Толық квадрат болса, бұл қайтадан 2 еселену керек. Толымсыз квадрат дегеніміз тек осы жерде тұрған екі өрнектің көбейтіндісі болады. Қосу 2 n-нің 7 дәрежесі 2-нің 4 2-нің 7 дәрежесінің квадраты. 2 дәрежесі 4, N-нің 7 дәрежесі 2 дәрежесі, N-нің 14 дәрежесі. Келесі, мына жерде көбейткішке жіктейік берілген көп мүшелерді. Мұнда 3 мүше тұр, мынау. Олай болса бұл 2 өрнектің айырымының квадраты. Мына келу керек, бірақ әзір тура ауыстырған кезінде айырымының квадратына келмейді. Ортақ көбейткіш жақшаның сыртына шығайық. Мына жерде 32, 48, 18 дейді. Барлығы 2-ге бөлінеді. 2-нің жақшаның сыртына шығарамыз. Сосын m-нің квадратына бөлінеді екен. Енді жақшаның ішінде қалады. 32-ні 2-ге бөлсек 16. Бұл квадрат азайту 48-ді 2-ге бөлсек 24. P қосылған 18-ді 2-ге бөлсек 9. Қалады m квадрат шығып кеткен жақшаның сыртына. Енді жақшаның ішіндегі екі өрнектің квадраты бола ма екен? Қарайық, 2 m квадрат көбейтілген. Мынау 4 p-ның квадраты, мынау 3-тің квадраты. Жерде екеселеген 4 p-ны 3-ке көбейтсек 12, 12-ні 2-ке көбейтсек 24 p. Сонда екі мүшенің айырымының квадраты екен. Біріншісі 4 p азайту 3 квадрат. 4 p-ның квадратына 16 p квадрат тұр. Мына екеуін көбейтсек 24 p, 12 p, екі еселесек 24 p шығады. 3-тің квадраты 9. Көбейткішке жіктелді. Енді келесі мынаны жіктеу үшін біз енді квадраттардың айырмасының формуласын қолданамыз. 16 m-нің 4 дәрежесі дейміз 4 m-нің квадратының квадраты. Азайту
мына жерде жақшаны минус жақшаны сыртына шығаратын болсақ, минус таңбаны 25a квадрат азайту 30a қосу 9 болады. Тең 4 демнің квадратының квадраты азайту, мына жерде бұл 25a дегеніміз 5a-ның квадраты азайту 3-тің квадраты. Осыған тең бекен тексеріп қойып, 5a-ның квадраты 25a квадрат. 5a-ны 3 көбейтсек 15, 2 көбейтсек 30a, 3-тің квадраты 9 келіп тұр екен. Енді a квадрат минус b квадрат формуласын қолданамыз. Бірінші өрнектен азайтамыз екінші өрнекті. Екінші өрнек екіншіден айырмасы азайтамыз, 5a-ны азайтамыз. Минус минус 3 дегеніміз плюс 3 болады. Көбейту. Бірінші өрнектен 4m квадрат. Қосу екінші өрнек. 5a минус 3. Осылай көбейткішке жіктейміз. Қысқаша көбейту формулалары көптеген есептерді шығарған кезде тиімді есептеуге ыңғайлы. Сондықтан енді бірнеше түрлі есепті бүгінгі осы видеода қарастырдық. Келесі видеода басқа қандай түрлі есептерге қысқаша көбейту формуласы қолдануға болады, соны келесі видеода қарастыратын боламыз. Келесі кездескенше сау-сәлеметті болыңыздар.